алып отырмыз. Ауыз тиіңіз. Құрметті көрермендер, эфирде таң шолпан. Тікелей эфирде жұмысымызды жалғастырамыз. Қонақжай студиямызға уақытын бөліп келген қонағымызбен таныстырайын. Ұстаз ұлттық өнерді дәріптеп жүрген жандардың бірі Хаманай Жиенхан. Аға, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Рахмет, тамаша. Арнайы Кереку елінен келіп отырсыз. Әрине, солай. Енді аға, мына қараңыз, құрметті көрермендер, қандай әдемілік, бұның бәрі асықтан жасаған сана мақтар, білуімше массажға арналған төсенішті бар екен. Енді осы, менің білуімше, сіз асық ойнау әдісінің 20 түрін, қамшыны өрудің 20 түрін біледі екенсіз, әдісінің 20 түрін. Енді қызығушылығыңыз қашан пайда болды? Осы сұрайын десеңіз. Әрине, өзім осы білім саласында жұмыс істейтін болған соң осы дәл тікелей қолөнерге байланыстым, техника пәні мұғалімімін. Сондықтан осы балаларға осыны үйрету үшін мен маған көптен пайда болды. Мына 10-15 жыл болды. Қамшы мен айналысып жүрген асықты мына өнді елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласына орай енді осы асықты ұлттық ойынымызды дәріптеумен ойыма келді. Сонымен өзі бір екі жылда, екі үш жылда өзі 3000 асық жинадым. Сол енді мектептердің бәрінде, бізде Ақсу қаласында 26 мектеп бар. 26 мектеп орыс қазақ демей, барлығында 100% асықтың үйірмесі бар. Асыққа жалпы өте қызығушылығы, балалардың қызығушылығы өте жақсы асыққа. Сол еңбек сабағында осы балалармен бірге осындай әртүрлі жаңағы сана мақтар, жаңағы оның массажер, оның жаңағы зырылдауық дейді, атқыш дейді, көздеуіш дейді, түрлі-түрлі нәрселерді жасадым. Бұларды енді көбінесе кенеден жасадым, кішкентай асықтардан. Үлкен асықпен тек үлкен кісіге арналған сам. Тамаша. Енді 3000-дай асық бар дедіңіз. Бар 3000 асық. Қашаннан бастап жинап бастадыңыз? Бала кезіңізден бе әлде? Жоқ, енді оны бір жалпы асық жинап өзі 2001 жылдан басталды. Сол баған бір асықтан үйірме берді ұлттық мектеп, енді мектебіміз. Сондықтан асықты қолға алдым. Енді оны кейін мына соңғы 2 жылда мына рухани жаңғыруға байланысты асықты тіпті мол жинадым. Сондықтан 3000-ға жеткіздім. Енді 3000 асықты екі қанша қой кетті соны есептеп? 1500 қой. 1500 қойдан кетті. Тамаша, енді асықты көрсем, мен қазір бір кішігірім ностальгиялық сезім орнап тұр. Менде себебі асық көрсем балалық шағым есіме түседі. Көшеде күн батқанға дейін балалармен отырып асық ойнап, үлкен балалар келеді де қаппай жаппай деп асықтың бәрін алып қашып кетеді. Енді ал қазір балалардың барлығы екі көзі планшетте, планшетпен оянады, планшетпен ұйықтайды. Енді мен ойымша сіздің немерелеріңіз, әрине, мен балалар мына ұйықтарда массажердің үстінде жүргізіп қойып ұйықтаймын. Бұл асық кішкентай мынандай ғана сүйек болса дағы, бұл қазақтың тарихында біздің салт дәстүрімізде алатын орны ерекше. Біздің ақындарымызда, батырларымызда, шешендерімізде, билерімізде бәрін осыны ойнап өсті. Түгел ауыл баласы. Енді біздің кешегі талбесікке тербеліп, тайынша үйретіп өскен баламыз ғой. Енді соны бүгін балаларға оқытыру үшін енді көптеген жұмыстар жасалып жатыр. Асықпенен әртүрлі асығың алтысынан түсін деген жақсы мақал бар еле, яғни бір жаққа жол ашуға жаңағы бәлгерлі жасап үш рет асықты жүріп алтысы түссе ойымен аға нар тәуекел дейді. Яғни сол сияқты енді асықпенен айта берсе ойын өте түрі көп. Енді сол 20-дай түрі жалпы мектептерде ойнатылып жүр. Өзім сол Ақсу қаласында 4 мектепте осы тікелей асықпенен үйірме жүргіземін. Бір орыс мектебі, 8-ші орыс мектебі, 1-ші Ақсу қаласында қазақ мектебі. Жаңағы екі орталық деген мына қосымша білім беретін мектеп бар, былтыр ғана ашылды. Сол мектепте жұмыс жасаймын. Сол төртеуінде де асықпенен жақсы қолға алдым. Ал енді балалар орыс қазақ демей қызығушылық болған, иә, қуалап жүгіретін. Асықты жалпы жерде ойнайтын ойын бар, үстелде ойнайтын бар. Сол далада, кең далада, далаға шығып ойнайтын өрістеген ойын бар, оны топаймен ойнайды. Енді осы 20 әдісін айтып өтсеңіз, атап өтсеңіз, мен санайын. 20 түрін. 20 түрін енді мына логикалық ойынды, логика балалардың ойлау қабілетін жетілдіретін ұтысу деген ойын бар. Ұтысу. Әр балаға 20 асық беріп қояды дағы, соны ортаға қойып, сол ана келесі балалардың ұтып алады. Соның кейін жай 4 асықпен еріп қана ойнайды, енді құмар деген ойын бар. Құмар. Оның кейін үстелдің үстіне асықтары бәрін шашып жіберіп, тек мына саусақпен ойнайды. Жаңағы асық ату дейді оны. Асық ату. Оны бүкті бүкке, шекті шекке, алшын алшыға, тәйкіні тәйкіге солай атады. Оны ойнайтынбыз біз. Ептілікке баулайды баланы. Ептілікке. Оның кейін жаңағы құс шыру дейді. Құс шыру деген жаңағы жерде асықты шыру жіберіп, жерге асықты қағып алатын. Оны жаңағы құс шыру дейді. Екіншісін қағып алу. Ол енді жаңағы асықтың жаңағы 5 асық дейді. 5 асықтың өзі былай 13 түрі бар. Ол жаңағы бірден алады, екіден содан кейін қақпадан өткізеді деген сияқты, оның түрлі.
Енді оның кейін жаңағы немене бар. Бәйге дейміз, ат жарысы. Яғни аттың жаңағы көруге былай айланба жасап қояды, арнайы үстел бар. Сонда жаңағы барлық астықтарды алшыдан тізіп қояды да, мол ғып дүзасы жиналу тұру керек. Сонда балалар әрбіреуіне бір-бір аттаңды болады. Мен мысалы көк атты алады, біреу сары атты алады, біреу қара атты алады. Мен оларды қызықтыру үшін ойыны біздің павлодардың осындай қара аты, астананың сары аты мыналы. Қарағандының көк аты деген сияқты солай балаларды атып беріп қоямын ғой. Соны оны ортаға төрт асықты иіреді. Асық иіргенде алшы түссе жаңағы бір асыққа ақырын жүргізіп отырады. Алшы түскен сайын бір асыққа жүргізеді. Алшы түсіре алмаса ол онда асық жүрмейді. Ол жаңағы ода шеберлік талап етеді баланы асықты иіруге. Ол өте күрделі нәрсе. Тамаша, енді жеке-жеке тоқталсақ әр түрінен біздің тікелей эфиріміздің уақыты жетпей қалатын секілді. Енді қазір келесі сұрағым ойым келіп тұр осы орайда. Қазір баяғыдай емес, бір отбасыда бір бала, әрі кетсе екі бала, үш баладан ғана бар. Енді бір балалы отбасылар өте көп, енді статистикаға сүйенетін болсақ, планшетпен отырады үйде, смартфонға үңіліп келген. Ал олардың асыққа деген қызығушылығын арттыру үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Мен ойымша әрбір қазақ семьясының төрінде міндетті түрде домбыла, бала үйде бір 30-40 ашық төрде шашылып жату керек. Соны бала қалай болса да оны ұстап, онымен ойнайды. Сонда ғана ол асық ойнау қызығушылығы. Содан кейін енді негізгі жер мектеп қой. Мектепте барлық жаңағы асық ойнап үйірмелер жұмыс істесе, ол асықты лезгі ойнап кетеді. Асық жаңағы ұстағанда қолдың этикасын неметеді. Одан кейін оның ептілігін, шеберлігін, жаңағы төзімділігін бәріне баулиды. Күрделі ойын өте. Дұрыс айтасыз, дұрыс. Аға, енді мына жерде қанша асықтан жасалған бұйымдар тұр сізде? Бұлар санамақтар, иә, қателеспесем. Анда санамақтар, яғни ол бастауышқа керек енді одан кейін. Ал мынау бізде анда массажер. Массажер. Осыны сіздің рұқсатыңызбен сынап көрсем. Жүр, сынап көрсем. Е, солай жат. Аха, жақсы. Тамаша. Екі жаққа қарай, ауна, екі жаққа басып. Соны аяғыңды көтеріп, арқаңды күшті түсір. Балалар солай жат. О, міне тамаша. Балалар қарылғанды бар кішкентайы. Ай, рахатынай. Балалар қарылғанды бір ыңғай кенеден жасадым. Кішкентайы асықтан, ешкінің асығынан. Ал үлкендерге үлкен асықтан жасадым. Қанша уақыт кетеді аға бір осындай түзен жасауға? Енді көп емес қой. Өз аза бір күні уақытым кетеді. Асықты жинап алсам, жаңағы асықтың бәрі біреу. Омыртқа аурулары, бел ауруларын желіменен емдеуге жақсы дүние екен шынымен де. Тамаша. Аға, енді асықты сіздің қамшыға келсек енді. Ол соңғы сұрағымыз қамшымен аяқтасақ. Қамшының нағызы менің ерте кезден бала күнінен жасайтын хоббиім енді. Бұл енді біз қазақта, бізден менің білуімше қазақта 24 түрлі қамшы бар. 24 түрлі? Мен соның 20 түрін жасадым. Әр қамшының қолдану саласы әртүрлі. Мысалы көрсетсеңіз. Мысалы көк бар қамшы десе, қызғы бар қамшы, бәйге қамшы, бақсы қамшы, дойыр қамшы, дода қамшы. Мына жерде қанша қамшы тұр? Осы бір, мына жерде бір төртеу өсіп жатыр, енді жаңағы 20-сін осында әкелдім. Мынау дүре қамшы дейді, оны қазір бізде көп керектенбейді дүре. Дүре қамшы деген соң енді бізде қазақта абақты болған жоқ бұрын. Жаңағы бұзақ істейтін, жаңағы ұрдық істейтін, үйін таппай қалатын сондай жігіттерді бұрын осымен дүре соқты. Мынаны дүре соқты, тек мынаны иығын көтермей жатқызып қояды дағы. Бір, екі, бір 20 соққаннан кейін айтады, аға мен үйім тауып тұрамын, арақ ішпеймін, ешбір қылмыс істемеймін, үйге қайтып келемін дейді. Бұл осы бүгін жастарға керекті ғой деймін. Екінші, бұл қамшы? Бұл қамшының артықшылығы басқалардан көк бар қамшы. Яғни көк бар қамшы. Мына жерден тістеп аламыз. Тістегенде адамға рух, күш, жігер, намыс, қайрат береді. Жаңағы тістеп алатын өзің әрсенбіде көк бар болады, соны көрсең тістеп алатын оған күш береді ғой. Екіншіден мына бүлдіргі дейді, бүлдіргісі өте үлкен, оны жаңағы керексіз уақытында қолға былай ілесе алады. Ал басқа қамшыларды онысы мынасы қысқа, оған қол ғана сияды. Ал мынаға мынау сияды енді. Сол сияқты әр қамшының өзінің ерекшеліктері бар. Міне бұл қамшы, бұл енді немене бала қамшы, балаларға арналған сән деп істелген. Жаңағы ол жығылса да оған қауіпсіздік жоқ, мынау былай былай бүктеле береді. Ал енді қалған 20 түрін білесіз. Қалған 4 түрін қашан үйренесіз? Міне біреу енді, міне біреу бозбала қамшы, мына бой жеткендер бозбалалар ұстайды. Әдемі дыбыс шығарып тұрады. Ол енді, осының барлығын бізде мына технопәнінің мұғалімі болған соң, бізде
тереңдік деген арнайы бағдарламада 7-8 жастарға бақандай 4 сағат бар. Мен сол пайдаланып осы балаларға қам көргізем. Қам көруге қызығушылығы жақсы. Ол балалар ойтпен атқа мінген жақсы көреді. Тамаша, енді аға, тікелей эфирдеміз, білесіз, уақыт шектеулі дегенмен сізбен сағаттап сұхбаттасуға болады дегенді менде. Әрқайсысы туралы 1-2 сағат сөйлеуіме болады, енді көптен айласып білемін. Енді аға, ұлттық өнерді, ұлттық спорт түрлерін асықты дәріптеп келе жатырсыз. Балалардың арасында, өскелең ұрпақтың арасында насихаттап жатырсыз. Енді сізге аға тек қана осы жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Көпке үлгі болатын жансыз аға. Осы жұмысыңызды ешқашан тастамаңыз. Өзіңізден кейін шәкірттерді тәрбиелеп өтсіп, ол кісілерде сіздің жұмыстарыңызды одан әрі жалғай берсін деген ойдамыз. Енді біздің балақайларымызға, біздің көріп отырған жас көрермендерімізге өзіңіздің айтар тілегіңіз болса, асық ойнауға шақырыңыз дегендей. Әрине, тәуелсіздігіміздің арқасында барымызды бағалап, жоғымызды түгендеп, біраз жұмыс жасалды ғой. Біраз рухани жағынан өте бір керемет жетіліп кеткеніміз жоқ. Соны көрген елбасымыз көрді ғой деймін. Осы ол рухани жаңғыру, мен өз ұлтжан лауазыматпын, мен отқа да суға да салғысы келді. Сондықтан осындай жұмысқа барып отырмын. Енді қазір еліміз аман болсын. Міне біздің енді жаңа жылымыз келе жатыр. Наурызымыз құтты болсын. Осы елімізге тиісті береке халқымызға берсін. Әрбір шаңыраққа жақсылық болсын. Осы қазақ елінің болашағы тәрбиелеуде қажымай талмай еңбек ете берейік. Олар ұлттық өнермен осыны неме ойыны бөлсе, оларда патриотизм жаңағы ұлттық намыс деген бойында қайнап тұру керек. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Рахмет аға, көп-көп уақыт бөліп келгеніңізге, арнайы Керекуден келіп отырсыз. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, бүгін бізде қонақта болған ұстаз, ұлттық өнерді, ұлттық спорт түрін дәріптеп жүрген жандардың бірі Хаманай Жиенхан ағамыз. Аға, тағы да рахмет, мың алғыс. Құрметті көрермендер, сіздерге айтарымыз бір ғана түйінің бар осы сұхбаттан өткен. Асықты тек қана наурызда ғана ойнамайық. Ал біз кішігірім жарнамадан кейін таңшолпанда одан әрі жалғастырамыз. Рахмет.